мәдени және этикалық қағидаларды ұстанатын, әлеуметтік жауапкершілікті қызметке және тез өзгергіш әлемдегі үздіксіз білім алуға дайын болуды қамтамасыз ететін, жан-жақты білімді, әлеуметтік белсенді шығармашылық тұрғыда дамитын, тұлғаның қалыптасуына көмектесетін кәсіби шеберлігі шыңдалған мұғалімдерді дамыту, өзара тәжірибе алмасу, өздігінен білім көтеру, кәсіби құзыреттілігін көтеру арқылы өз ісінің шеберін дайындау. Міндеті: мамандардың педагогикалық іс тәжірибесін зерделеу, зерттеу, жалпылау және тарату жұмыстарын ұйымдастыру, баспа әрекетін жоспарлау және жариялау, семинар-конференцияларды бастамашылдық әрекетімен өткізу, кәсіби сайыстарға қатысу, шебер сынып ұйымдастыру, онлайн семинарларға қатысу, ашық сабақтар өткізу, өзара сабаққа қатысу және тәжірибе алмасу. Дарабоз шығармашылық топ тізімі: барлығы 21 мұғалім. Санат бойынша мәлімет берсем, педагог зерттеуші 5 мұғалім, педагог сарапшы 9 мұғалім, педагог модератор 2, жалпы санаттағы 5 мұғалім бар. 9 қыркүйекте шығармашылық тобым педагогтердің цифрлық құзырлығын дамыту тақырыбындағы курстан барлық ұстаздар өтті. Бейнеролик түсіріліп, YouTube каналыма жүктедім. 10 қыркүйекте шығармашылық тобым онлайн мектеп арқылы қашықтан оқытуды қалай ұйымдастыруға болады тақырыбында 38 академиялық сағат көлемде Қазақстан Республикасы педагогтерінің біліктілігін арттыруға арналған білім беру бағдарламасының онлайн курсынан 5 ұстаз курстан өтті. Атап айтсам, олар Сансызбай Айнұр Дәулетжанқызы, Жанзуакова Мадина Санатбековна, Тазабекова Әсел Гани Ахметовна және Нұрмұхаева Ақмарал Нұрлыбековна. 13 қыркүйекте халықаралық мерейлі отбасы күніне орай мектепішілік жоспар бойынша 1 А сынып жетекшісі, педагог зерттеуші Алдабергенова Тұрсынова Зейнел Габдиновна, 6 А сынып жетекшісі, биология пәнінің мұғалімі, педагог зерттеуші Бейсенбаева Бақтыгүл Биахметовна, 3 А сынып жетекшісі, жалпы санаттағы ұстаз Қазыбекова Қымбат Тоқтасынқызы менің отбасым тақырыбында сынып сағаттар өтті. Дарабоз шығармашылық тобындағы қазақ тілі мен әдебиеті және бастауыш сынып мұғалімдерінің мектепшілік апталық күндері өтіп, ашық сабақтар көрсетті. 20 қыркүйекте халықаралық ғылым мен білімді дамыту орталығы ұйымдастыруымен Алматы қаласында республикалық оқушылар арасында өткен Жас ғалым 2021 атты ғылыми жоба байқауында әдемі тістер денсаулық кепілі тақырыбы бойынша қатысып, ерекше шығармашылық дарынмен көзге түскен үшін Ербол Құралай 1-ші дәрежелі дипломмен марапатталды. Жетекшісі биология пәнінің мұғалімі Бейсенбаева Бақтыгүл Биахметовна. 10 қазанда халықаралық ғылым мен білімді қолдау орталығымен ұйымдастыруымен өткен білім саласы қызметкерлеріне арналған тұлғасы тұнған тәлім, есімі елге мәлім Бауыржан Момышұлы атты ғылыми тәжірибелік конференциясының материалдар жинағына үздік жұмысын жариялап, білім саласының дамуына қосқан үлесі үшін Дарабоз шығармашылық тобының 20 ұстазы жинақ журналы мен дипломмен марапатталды. 14 қазанда оқытушыларға, мұғалімдер мен тәрбиешіленушілерге арналған үздік педагог олимпиадасы
2021 атты республикалық педагогикалық олимпиадасына Дарабоз шығармашылық тобынан 5 ұстаз қатысып, кәсіби деңгейде белсенділік танытқан үшін сертификат және дипломмен марапатталды. Атап айтсам, олар Алдабергенова Тұрсынова Зейнан Кабдиновна, Бейсенбаева Бақтыгүл Биахметовна, Камбарбекова Айгүл Тоғызбаевна, Оразымбек Әйгерім Тұрғанқызы және Талшын Қасым Жақсылықбайқызы. Сертификаттары, дипломдары. Осы үздік педагог олимпиадасы 2021 атты республикалық педагогикалық олимпиадасында кәсіби деңгейді белсенділік танытқан үшін мектеп-гимназия директоры Сопиев Мұрат Тоқтасынович, директордың оқу ісінің орынбасары Ахметова Майра Ернісовна және мен тарих пәнінің мұғалімі Әуесбаева Майра Абдракимовна алғыс хатпен марапатталды. Жоспарында көрсеткен мақсат міндеттерімді орындау барысында шығармашылық тобымның бұдан да биік шыңдардан көрінеді деген сенімдемін. Назарларыңызға рахмет.